Астана қаласының білім басқармасы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мектеп оқушыларының жазғы демалысын ұйымдастыруға 77 миллион теңге бөлді. Бұл қаражат есебінен балалар жазғы лагерге барып өлкетану тақырыбын зерттейді. Жанерке Асабаева нөмірі 37-ші мектептің 10-ші сыныбында білім алады. Бойжеткен бала кезінен елінің тарихы мен оған сүбелі үлес қосқан зиялы қауым өкілдерінің өміріне шынайы қызығушылық танытып келеді. Бір жыл бұрын дәл осы білім ордасында рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша өлкетану музейі ашылған. Мұнда белгілі ақын әрі жазушы Сырбай Мәуленовтің туындылары мен жеке заттары жинақталған. Музей біріншіден ол біздің ата-бабамыздан сыр шертетін кейінгі ұрпақтарға қалдырған мұрасы деп білемін. Себебі біз мысалы Сырбай атамыз жайлы көптеген деректерді осы жерден алуымызға болады. Мектеп мұражайында және мектеп сыныпханасында оқушылармен көптеген жұмыстар жүргізіледі. Оның барлығынан біз өзіміздің болашақ ұрпағымыздың тек қана білім алуымен қатар рухани дамуларының, отан сүйгіштік қабілеттерінің арттыруына және жалпы даму қабілеттерінің артуына, қалыптасуына үлкен пайдасы бар екенін сезінеміз. Жақында өлкетану барлық мектептерде жеке пән ретінде енгізілді. Бірегей бастама арқасында балалар ел аймақтарымен етене танысып, Қазақстандағы көрікті және киелі жерлердің тарихынан сыр шерте алады. Өлкетану мәселесі бойынша оқулықтар әзірленіп жатыр. Ол осы оқу жылынан бастап қолданысқа кіреттеп отырмыз. Енді осы өлкетану не береді? Өлкетану бағытындағы жаңағы атқарып жатқан жұмыстардың барлығы кішкентай музейлер мектепте, не болмаса ол өлкенің кішкентай тарихы, менің жерім, менің суым, менің ауылым дейтіндей шаралар өткізіліп, сол төңіректе үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Оқушылар мектепте алған білімін тәжірибе жүзінде қолдану үшін Астана маңында өлкетану лагері ашылып, осы тақырыпта түрлі шаралар ұйымдастырылмақ. Биылдың өзінде бұл бағдарламаға қатысуға 30 мың бала жолдама алды. Елорданың әрбір мектебінде 15 оқушыдан тұратын арнайы топ жасақталған. Осы жылы бізге 77 миллион қаражат бөлінген, 30 мың бала осы жылы туризм, өлкетану және экология жағынан түрлі-түрлі іс-шараларға қатысады. Ол әртүрлі жарыстар, слеттер, фестивальдар және де балалардың, мысалы өлкетанушы балалар, олар өз бағытты таңдап, сол бағыт бойынша теориялық жұмыстар жасап, біз оларды жаз кезі, демалыс кезінде экспедицияларға жібереміз. Ал келер жылы туризм және өлкетану орталығы жас өспірімдерге арналған этно ауыл ашуды көздеп отыр. Мұнда балалар киіз үйде тұрып, қазақ халқының әдет ғұрыптарымен танысуға мүмкіндік алады. Дариға Таршанова, Ғани Алшынбаев, хабар 24, Астанадан.